Жыл басынан бері облыста тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған 400-ден астам шара өткен. Олардың барлығы да ел тарихымен, оның жеңістеріне, айтулы тұлғалармен ұлттық құндылықтарын ұлықтауға арналды. Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары да тәуелсіздікке тарту жасаудан тыс қалмады. Оқу орнында мәңгілік ел атты мерекелік айлық басталды. Шара аясында оқушылар үшін танымдық, тақырыптық ашық сабақтар, концерттік бағдарламалар мен сахналық қойылымдар ұйымдастырылды. Сондай-ақ оқушылар жасаған қолөнер бұйымдардың жәрмеңкесі де өткізіледі. Ата-аналар шәкірттердің қолдауымен аз қамтылған отбасы балаларының Экспо 2017 көрмесін тамашалауына мүмкіндік жасалады. Оған қоса облыста алғаш рет белсенді үздік оқушылардың мәңгілік ел зияткері атты форум өтпекші. Айлық соңы 16 желтоқсанда үлкен гала концерттен қорытындыланады. Биылғы жыл біз еліміз үшін ерекше күн, соның ішінде елбасы мектебіне бұл ерекше мереке деп санаймыз. Өйткені осындай мектептердің бүгінгі таңда Қазақстан кеңістігінде пайда болуы ол біздің еліміздің тәуелсіздігінің арқасында. Сол себепті еліміздің тарихын, еліміздің мәдениетін, еліміздің экономикасын осы аралықта үлкен жетістіктерге, әлемдік деңгейдегі танытуға атсалысқан қазақстандықтардың ең үлкен мерекесі тәуелсіздік мерекесін елбасы мектебінің шәкірттері де атап өтуде. В рамках празднования 25-летия независимости страны с начала года на территории области было проведено более 400 мероприятий. Все они были посвящены истории, достижениям страны, а также известным личностям и национальным ценностям. Ученики Назарбаев интеллектуальной школы также не остались в стороне от этого события. В школе начался месячник праздничных мероприятий на тему «Мәңгілік ел». В рамках его проведения будут организованы познавательные тематические открытые уроки, концертные программы, будет показана театрализованная постановка «Махамбет Драмасы». Также пройдет ярмарка предметов рукоделия учеников. Кроме того, при поддержке родителей и учеников будет предоставлена возможность для детей из малообеспеченных семей посмотреть выставку «Экспо-2017», а также впервые в области пройдет форум лучших учеников «Мәңгілік ел зияткері». Завершится месячник проведением большого гала-концерта 16 декабря. Приобретение независимости Республики Казахстан – это основа залога процветания нашей страны. За 25 лет Казахстан достиг многого. И задача Назарбаев интеллектуальной школы является формирование патриотичных учащихся, которые могут любить свою родину не просто на словах показывая, проявляя это, а доказывая истинными своими делами. И результатом, наверное, всего этого является именно данный проект Назарбаев интеллектуальной школы, который в Казахстане уже работает более 20 школ. Со дня получения независимости, можно сказать, в Казахстане на самом деле особую роль отводит к реформированию системы общего и среднего образования. Мы на сегодняшний день являемся той экспериментальной площадкой, которая работает на республику.